Петропавлда Айқанат республикалық олимпиадасының екінші кезеңі басталды. Оған өңірдегі ауыл мектептерінен ең үздік деген 289 оқушы қатысады. Ал Қазақстанның барлық өңірінен жалпы 10 мыңнан астам бала бақ сынамақ. Екі кезең қорытындысы бойынша ақтық сынға білім бәйгесінде оза шапқан 1000 бала өтетін болады. Екінші кезең белгілі бір пәндерге бағытталған, яғни оқушылар математика, физика, биология, химия, Қазақстан тарихы және география пәндерінің бірі бойынша тестілеуден өтеді. Бұл тесттан сүрінбей өткендер ақтық сынға өтіп, Айқанат грантына үміткер бола алады. Кейін Лига Плюша, яғни бүкіл әлемге танымал ақыштағы ең беделді 8 университетке түсуге мүмкіндік болады. Бүгінгі таңда біз ашылу салтанатын өткізіп жатырмыз. Біздің қонақтарымыз ретінде біз білім басқармасына адамдар шақырып жатырмыз. Сонымен қатар Айқанат қорының попечительдерін шақырып отырмыз. Балалардың барлығы сол кісілердің сөздерін тыңдап, қандай да бір үлкен мотивация алсын деген оймен ол кісілер қонаққа келіп отыр. Қазір ашылу салтанатынан кейін олимпиаданың екінші туры басталатын болады. Олимпиаданың екінші кезеңіне өткен озат оқушылардың бірі Мадина Ханафиева. Мадина бүгінгі сынға Бескөл ауылынан келген. Мен осы 8-ші сыныпқа дейін Айқанат мектебі жайлы білмегенмін. Басқа адамдардың айтқаны бойынша, бұл мектепте көптеген мүмкіндіктер болғандықтан, бұл мектепке түсу менің арманым болды. Бірінші турды біз жай тестті тапсырдық. Мен соған көп дайындалғандықтан, мен 2-ші турға өте алдым. Мен 2-ші турды өткеннен кейін Бурабайдағы Айқанат мектебіне түсу арманым бар. Айқанат қоры ауыл балаларының әлемдік үздік білім ордаларында оқу ақысын ғана емес, сонымен қатар студенттердің бүкіл оқу кезеңінде тұруын, тамақтануын және жол жүруін қаржыландырады. Дариға Қуаныш, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.